Сәлем, құрметті аналар мен болашақ аналар. Бүгін өте маңызды бірақ жиі айтылмайтын тақырыпты қозғаймыз. Разрывсыз, яғни жыртылыссыз босану мүмкін бе? Иә, мүмкін. Бұл видеода мен сіздермен өз тәжірибеммен және пайдалы кеңестермен бөлісемін. Ал ендеше бастайық. Бірінші, разрыв неге болады? Босану кезінде кейбір әйелдерде жыныс жолдарының тіндері жыртылып кетуі мүмкін. Оның бірнеше себебі бар. Нәресте тым ірі болуы мүмкін. Босану тым жылдам жүруі мүмкін. Немесе тіндер жеткілікті дайын болмауы мүмкін. Бірақ бұл міндетті түрде болады деген сөз емес. Оның алдын алуға болады. Екінші, қалай дайындалуға болады? Ең бастысы денені алдын ала дайындау. Бірінші, перинный массажы. 34 аптадан бастап жасалатын жеңіл массаж. Арнайы маймен жасасаңыз, әсері күшті болады. Екінші, тыныс алу техникасы. Мысалы, терең тыныс алып, жай шығару. Осы арқылы денеңіз босаңсиды, ал босану жеңіл өтеді. Үшінші, қозғалыс пен қалыптар. Босану кезінде еркін қозғалуға мүмкіндік беріңіз. Аяқта тұрып отырып немесе төрттаған қалпында қайсысы сізге ыңғайлы, соны таңдаңыз. Төртінші, психологиялық дайындық. Қорқыныш ең үлкен кедергі, сенім мен тыныштық ең үлкен көмекші. Үшінші, акушермен байланыс. Сіз босанатын жерде акушермен босану жоспарын алдын ала талқылаңыз. Эпизитомия, яғни тіндерді тілу, бұл міндетті процедура емес. Тек ерекше жағдайда ғана. Сондықтан акушермен ашық сөйлесіңіз, құқығыңызды біліңіз және сенімді болыңыз. Босану бұл табиғи процесс. Сіздің денеңіз ақылды. Бұл жолды біледі. Разрывсыз босану дайындықтың, сенімнің және қолдаудың нәтижесі. Сіз мықтысыз. Сіз бәрін дұрыс жасап жатырсыз. Видео ұнаса лайк басыңыз, пікір жазыңыз. Келесі видеода босану кезіндегі тыныс алу техникасын бірге үйренеміз. Арнада кездескенше.